Биылғы жылы өздеріңіз білесіздер. Президенттің нұсқауы бойынша, президенттің бастамасы бойынша 2015 жылы бір қатар тарихи мерекелер болады. Оның ішінде Абайдың 170 жылдығы, Шоқанның 180 жылдығы, Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығы мен Қазақстан Республикасы Конституциясының 20 жылдығы. Бірақ сол ұлық мерекелердің ішінде ең шоқтығы биігі, мен ойымша, Қазақ хандығының 550 жылдығы деп айтуымызға болады. Енді бұл неге Қазақ хандығының 500 жылдығына ерекше тоқталып отырмыз? Себебі бұл еліміздің мемлекеттілігі, ол біздің мемлекеттілігіміздің тарихи бастауы, қайнар көзі. Дегенмен біз мемлекеттілігімізді 550 жылмен ғана шектемейміз. Жалпы бұл қазақ деген атаудың шығуына байланысты, қазақ деген мемлекеттің тарих сахнасына шығуына байланысты айтылған белгіленген белгілі бір межелік кезең, дата дейміз ғой. Жалпы біздің мемлекеттілігіміздің тарихи бастаулары тереңде. Біздің тарихи тамырымыз өте тереңде жатыр. Оны мемлекеттілігімізді сақ дәуірінен бастай аламыз. Сақ мемлекеттілігі одан бері үйсін, қаңлы, одан ғұн дәуірі бар. Одан осылай тарихи сабақтастық жалғаса келе түркі дәуіріне өтті. Ол түркі дәуірі дегі мемлекеттер, қағанаттар, ол кездегі әлемдік тарихта өзінің орнын алған түрік мемлекеттері жалғаса келіп маңғол дәуіріне өтті. Енді маңғол дәуірі туралы әртүрлі пікірлер бар жалпы. Дегенмен Алтын Орда, Ақ Орданың негізгі этникалық құрамы, халқының тайпалары, халықтық құрамы ол түркі тілдес тайпалар, қазақ халқының этникалық негізін құраған тайпалар. Сондықтан да біз бұл жердегі тарихи сабақтастықты ешқашан жоққа шығаруымызға болмайды. Ал енді Мұхаммед Қайдар Дулатидің деректері бойынша Қазақ хандығы 1465 жылғы жылмен есептеледі. 1465-66 жылдармен. Содан бері міне тарих сахнасында мың өліп, мың тірілген қазақ бүгінгі экономикалық іргетасы берік, саяси, құқықтық негізі қаланған, болашаққа бағдарламасы бар тәуелсіз Қазақстанды есептейміз. Оның үстінде міне жалпыұлттық идея, мәңгілік ел идеясы жарияланды. Бұл абстрактылы идея емес біздің ойымызша. Себебі оның тарихи негізі бар дедік, оның экономикалық, жаңағы саяси, рухани бастауларының бәрі негізделген, оның тұғыры берік деп есептейміз. Жалпы мәңгілік деген ол әртүрлі сұрақтар болуы мүмкін. Мәңгілік деген ұғым біздің жалпы ұғымымызға сәйкес келе ме, келмей ме деген сияқты. Ал егер мәңгілікке біздің ең басты құндылығымыз тәуелсіздік болатын болса, неге ол мәңгілік болмасқа? Сондықтан ұлтты үйістірудің, топтастырудың идеологиялық қаруы, негізі ол мәңгілік идеясы деп есептейміз. Сондықтан да қазақ халқы, Қазақстан халқы жалпы осы идея төңірегінде бірігіп, бір жағадан қол, бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып осы Қазақстан стратегиясы 2050 бағытын жүзеге асыруда жұмыс жүргізеді деп есептейміз. Ал енді Қазақ хандығының 550 жылдығы бойынша жалпы үлкен мемлекеттік деңгейде шаралар ұйымдастырылады. Ол ғылыми шаралар, ол
мынау конференциялар халықаралық деңгейде конференциялар семинарлар бұның төңірегінде басқа да ғылыми шаралар ол деректерді жинастыру мұрамызды насихаттау мемлекеттіліктің берік негіздерін жас ұрпақтың бойына сіңіру оның сыртында патриотизмге тәрбиелеу сияқты осы бағытта үлкен-үлкен іс-шаралар жүзеге асырылады. Оның мемлекеттік комиссия құрылды. Соның төңірегінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол үлкен жұмыстар басталды. Іске сәт деп айтамыз. Енді жалпы бұл қазақ мемлекеттілігінің тарихы болсын, қазақ хандығының тарихы болсын, ол осы бір жылмен ғана шектелмейді. Жалпы межелік кезең болғандықтан 550 жыл үлкен тарихи дата, сондықтан да оған осынша ерекше мән беріліп отыр. Жалпы бұл мемлекет тарапынан, елбасымыз тарапынан тарихи сананы жаңғырту, тарихи құндылықтарды насихаттау, оны тарихи мұраларымызды, мәдени рухани мұраларымызды қайта жаңғыртып, оны жас ұрпақтың бойында осы ізгі құндылықтарды сіңіруде жүйелі мемлекеттік деңгейде жан-жақты жұмыстар жүргізіліп келе жатыр. Ол тәуелсіздік алғаннан бастап міне бүгінгі күнге өз жалғасын табуда. Бұл мен сенімдімін, осы жұмыстар ары қарай да жалғаса береді елдің игілігі үшін. Рахмет.